Атышулы Алтын Орда базарының төңірегіндегі дау басылар емес, қоғам белсенділері басшылықтың ауысқанымен заңсыздықтар тыйылмай тұр дейді. Көрші елдерден келген топтар сауда орнын өздігінше бөліп алып, билігін жүргізеді екен. Алтын Ордадағы ұрлық-қарлық пен қолдан жасалған қымбатшылыққа осы топтардың қатысы бар көрінеді. Қаперде болса, осыдан 3 ай бұрын келген жаңа қожайын бағаларға қатысты былықтарды жоюға уәде еткен. Заңгер базардың жаңа құрылтайшылары арасында бұрынғы экономикалық тергеу департаментінің қызметкерлері бар екенін, кейбірі тіпті 95%-на иелік етіп отырғанын айтады. С апреля месяца на Алтын-Орде цены понизились? Сәуір айынан бастап Алтын-Ордада тағы баға төмендеді ме? Халық өзі сезіне алды ма? Біз нені күттік? Базардың басшылығы ауысып бәрі өзгереді. Жалға алушылар жақсы өмір сүре бастайды. Тауардың бағасы түседі деп ойладық. Қоғам арқылы тәртіп орнатуға міндеттіміз. Себебі басшылықтың ауысқанының өзі үлкен күмән туғызады.